Шығыстың қоршылдызының бірі Мәншүк Мәметова 1922 жылы 23 қазанда Батыс Қазақстан облысының Нарын құмындағы Жасқұс деген жерде дүниеге келген. Мәншүктің азан шақырып қойған аты Мәнсия болатын. Қыздарын қатты жақсы көрген ата-анасы кішкентай күнде оны Моншақ, Моншағым деп еркелететін. Осылайша болашақ батыр қыздың есімі Мәншүкке айналды. Ұлы Отан соғысы басталғанда Мәншүк Алматы медициналық институтының 2-ші курсында оқып жүрген еді. 1942 жылы 13 тамызда Мәншүк өз еркімен сұранып, Алматыда құрылған 100-ші қазақ атқыштар бригадасының құрамында майданға аттанды. Алғашында Мәметова штабта хатшы, кейін далалық госпитальде медбике болып қызмет атқарды. Бос уақытында Мәншүк Максим пулеметінің құрылысын зерттеумен айналысатын. Соның арқасында кейін атыс бөліміне ауысуға қол жеткізді. 1943 жылдың қазан айынан бастап, Калинин майданының әскерлері Псков облысының Невель қаласын азат ету шайқасына қатысты. Жан алып, жан берескен бұл ұрыста Мәншүк Мәметова да бар болатын. 1943 жылғы 15 қазанда Невель қаласы үшін болған ауыр шайқаста Мәншүк фашистердің қарсы шабуылына пулеметімен бірнеше рет тойтарыс беріп, жау позицияларын соққының астына алды. Осы ұрыста батыр қыздың есеп тобындағы екі Максим пулеметі бірінен соң бірі үнсіз қалды. Әріптестерінің қаза тапқанын түсінген Мәншүк бүкіл периметр бойынша дұшпанның жолын кесу үшін үш пулеметтен кезекпен ата бастады. Ол басына тиген снаряд жарықшағына қарамастан бөлімшесін қорғап қалды. Әріптестері шегініп, жаралы Мәметованы өздерімен бірге алып кеткісі келген. Бірақ қайсар қыз, атысты тоқтатсам, сендер де тірі кетпейсіңдер деп қарсылық білдірді. Невель қаласы үшін болған кескілескен шешуші ұрыста Мәншүк ақтық демі біткенше пулеметтен оқ боратып, 70 дұшпанның көзін жойып, қаһармандықпен қаза тапты. Осы ерлік үшін 1944 жылдың 1 наурызында аға сержант Мәншүк Жиенғалиқызы Мәметоваға қайтыс болғаннан кейін Кеңес одағының батыры атағы берілді. Туған жерінде оған ескерткіш орнатылған. Невель, Алматы, Орал, тағы басқа қалаларда Мәншүк атында көшелер бар. Республиканың ондаған мектептері, Қызылорда қыздар педагогикалық училищесі Мәншүк есімімен аталады. Қаһарман қыздың өмірі мен өшпес ерлігі жайлы режиссер Бегалин Мәншүк туралы ән көркем фильмін түсірді. Бүгінде қазақ қызының ажалға қасқайып қарсы тұрған осы бір ерлігі ұмытылмақ емес.